Қызметтік көлікті рұқсатсыз мініп кетіп қиратып тастаған 18-ші желтоқсан күні Челябі Новосібір трассасының бойында полицейлер тасталқаны шыққан Hyundai маркалы темір тұлпарды тауып алды. Ендалада терезелерімен алды арты сынған машинада жүргізуші де мемлекеттік нөмірі де болмапты. Автомобильдің қапталында оқ іздеріне ұқсас таңбалар да байқалады. Мұны көрген желі қолданушылары көлікке оқ атылған деген пікір қалдыруда. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде жылжымалы мүліктің облыстық білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментіне тиесілі екені анықталды. Бұл машинаны аталған мекеме басшысы Айнагүл Сұрағанованың 25 жастағы жүргізушісі тізгіндеген екен. Азаматшаның айтуынша, қызметкер өткен сенбіде темір тұлпарды рұқсатсыз алып ауданға шығып кеткен. Қазіргі күні оқиғаның жай жапсары тексерілуде. Негізі мереке күндері, демалыс күндері жұмыс уақытынан кейін қызметтік көлік қолданылмайды. Бірақ бірнеше рет жүргізуші ескерілгенмен осы демалыс күндері қызметтік көлікті рұқсатсыз алып Мағжан Жұмабаев ауданына туысқандарына барған. Кейін қайтар жолда машина сынып, ол мемлекеттік номерді алып, машинаның багажына қойып, машинаны жауып кетіп қалған. Көлік жүргізушісін жұмысқа алған кезде міндетті түрде департамент тарапынан материалдық жауапкершілік туралы келісім шарт жасалды. Сондықтан тергеу жұмыстары аяқталғаннан кейін көлікті ол өз тарапынан жөндеу керек.